сосын мына Рамазанның оразаны парыз еткен аяттың соңында білесіңдер ме не айтады? Лааллакум таттахун деді. Сендегі ораза парыз етіл, бұрынғыларға парыз етілгендей, бәлкім тақуа боларсыңдар деді. Құранда тақуалардың сипатын айтқанда білесіңдер ме Алла Тағала? Былай дейді. Уиддат лил муттахин, тақуаларға дайындалған жәннатта айтады. Кімдер олар деген кезде, аллазина юнфикуна фиссарраи ваддарра. Олар кез келген жағдайда, қиын қыстау кезінде, қуанышты жағдайда да, қайғылы жағдайда да, сауында да, ауруында да Алла жолында жұмсайтындар дейді. Бірінші категориясы осы. Кім? Муттақиндер, тақуалар. Алла Тағала айтты. Ол енді аят толық айтатын болсақ, сариу иля мағфирати мин роббикум. Раб сура аударып берем. Раббаларыңның кешіріміне асығыңдар дейді. Сариу асығыңдар, Раббаларыңның кешіріміне асығыңдар. Ve cennetin arduha semavati vel ard. Yani cennet ne? Kanday cennet? Kendigi kökler men jerdi. Cennet nasıl gel? Ol cennet kimge dayındalan? Uiddet lil muttaqin. Taqvalarga dayındalan. Dit. Söz biz oldu. Al taqvalar kimdir degeningizde uiddet lil muttaqin allazina yunfiquna infaq beretindir. Sonday beretindir fi sarra quwanishli kezde. Jaqsi kez saunda yani. Sadaqan saunda berdi o qazaq. Fi darra қиындық кезде, ауруға, қиыншылыққа түскен кезде. Сол екі жағдайда да Алла жолында жұмсайтында. Деп, осы жерде осыны садақа берді қатты айтып кеткен. Сосын тағы да айта кетейін, бір аят бар. Алла Тағала, садақадан әңгіме болып кетті ғой, предложение қозғап жібердім, ойында болған жоқ негізінде айтып. Нені, мынадай керемет қызық аят бар да Алла Тағала. Анфику мимма разакнакум хатта ятия ахадакумул маут дейді. Сендердің біреулеріңе өлім келмей тұрып, өлім келмей тұрып, дүниеден өтпей тұрып, менің бергенімнен беріп қалыңдар дейді. Фаякулу дейді, сосын Алла Тағала айтады, өйткені сендер ертең айтасыңдар дейді. Рабби лаула аххартани иля ажалин қариб. Мені өлтірмей тұра тұрғанда, я Раббым, фаассаддақ садақа беріп қалатын едім. Фаакул мина салихин, сөйтіп ізгілерден болатын едім. Сонда қараңыз, өлген адам, я Раббым, мені қайтаршы, маған бір мұрсат берші, мен садақа беріп қалайыншы деп айтасыңдар дейді. Айтпайды, намаз оқып қайтайын, ораза ұстап қайтайын деп айтпайды деген. Фа ас-саддақ, фа акул мина салихин. Сол үшін жалпы пайғамбар сасын дейді, иттақуннар, тозақты отынан сақтаны, уәләу бишиққы тәмірі. Мынаның жарты, жарты құрмамен болса да, соны беру арқылы жарты құрма беріп болса да, тозақ отынан өздерін сақтаңдар дейді. Демек, кішкентай дүние, бұл жерде бір үлкен миллиондап садақа бер деп жатқан жоқ саған. Шынайы ниетің ғой. Ниет. Бұл жерде неге сені бұл тәрбиелейді? Садақтан жүректен жұлып шығатындай болу керек негізі, иә? Енді аятқа келетін болсақ, лән тәналул бир дейді. Алла Тағала тура аударып берейін. Лән тәнал еш уақытта қол жеткізбейсіңдер. Әл бир жақсылыққа, хатта тіпті тунфику мимма тухиббу. Өздеріңнің жақсы көрген нәрселеріңнен шығармайын. Дәрістума. Өздеріңнің жақсы көрген нәрселеріне шығармайынша жақсылыққа қол еш уақытта қол жеткізбейсіңдер деп тура аудармасы. Демек, енді әрине садақа... Садақаның мөлшері нәпсіңе ауыр тиетін деп ойлап қой негізі. Жоқ, енді ол үргендер ғой. Енді бұл жерде жаңағы аятты мен сіздерге аяқтап бере салайын онда. Қараңыз. Алла Тағала оразаны парыз еткенде қалай айтады, қалай бастайды? Кутиба алейкум сиям. Сіздерге ораза парыз етілді дейді. Парыз етілді. Айтады, сендер қорықпаңдар бұдан. Кама кутиба алалладина мин қаблюкум. Бұл бұрынғыларға да парыз болған, сендерге бір жаңа дүние емес ол ораза деген. Бұрын ұстаған, оны бұрынғы қауымдар ұстаған исламға дейін. Оларда да болған бұндай ораза құлшылық түрі. Сосын айтады, сосын айямул мағдудат, белгілі күндерде ғана жыл 12 ай, өмірің бойы олай тыйып жүрмейсің. Айямул мағдуд, белгілі күндерде ғана, белгілі сағаттар ғана, өйткені Рамазанда ғана ғой болды. 11 ай не жейсің, 24 сағат жеп жатсаң да болады. Бір ай ғана, бір ай болған күннің өзінде таңнан кешке дейін ғана 24 сағат тыйылып жүрмейсің. Көрдіңіз бе? Бұл жеңіл.
Сосын Алла Тағала айтады: "Бірақ сендерден бірің сапарда болса, ау науқас болса, таман кана минкум маридан ау аля сафарин фа идату мин айямин ухар." Сапарда болсаңдар, науқас болсаңдар, ұстамай қойыңдар дейді. Басқа күн ұстарсың. Тағы жеңілдік пе? Тағы жеңілдік. Сосын да айтады: "Кім мүлдем ұстай алмаса, онда фидиясын бере салсын." Вообще ұстамай қойсын. Кейін де ұстамай қойсын. Қараңыз. Жеңілдік пе? Жеңілдік. Сосын Алла Тағала айтты: "Юридуллаху бикум аль-юсра." Алла сендерге жеңілдік қалайды дейді. "Ва ла юриду бикум аль-усра." Сендерге ауыртпашылық қаламайды. Дін жеңіл. Ораза бұл тек қана не емес қой, жаңағы біз ішіп жем тыйылым, сабыр, мейірім, бұл жетістік айы, жеңіс айы. Өйткені Құран түскен ай, солай ма? Құран түсу арқылы адамзат жаңа кезеңге өткен ай. Жаңа кезеңге адамзат Құран түсу арқылы ақиқат жалғанды жеңді. Иман күпірлікті жеңді. Солай ғой? Құран түсу арқылы. Сондықтан біз енді нәпсімізді жеңу арқылы ішіп жемен, мысалы қараңыз, сіз үйде ешкім жоқ. Ешкім жоқ үйіңізде. Шөл күн ыстық, оразасыз. Мұнда су тұр. Енді мұздай су шөл қысып тұр. Оразасыз. Сізді мына судан ешкім жоқ көріп тұрған. Не нәрсе тосып тұр? Айтыңызшы. Неге ешкім жоқ іше салмайсыз? Көрдіңіз ба? لعلكم تتقون ол сіздің тақуалығыңыз, Алла сақтанып Алладан қорқуыңыз, сіздің иманыңыз. Айтпай ма? Мен сам Рамадан иманан ва ихтисаба. Кім оразаны иманмен ұстаса, вот иманыңыз осы сол. Сізді ешкім жоқ көрсетпей ішуге болады, бірақ сізді тосқауыл болып тұрған сіздің иманыңыз. Ұрыңызға ішпейсіз. Сіздің ихтисабан ол сауабын Алладан күтіп. Сіз бұл сауабын Алла береді. Осы сабырлық танытып, бұл ішіп жемнен тыйылу жағы ғой. Бірақ жаңа айтып отқандай, оразаның тілдік мағынасы тыйылу болса, нәпсінің әуестіктердің жаңағы қалаулардан тыйылу арқылы адам өз өзін тәрбиелейді, рухани тәрбиеленеді. Енді қараңыз, сіз жаңа жерде сіз тыйылдыңыз ғой мынадан. Сізді тыйылып тұрсыз ғой, Алланың әміріне бойсына отырып сіз тыйылып тұрсыз ғой. Бір күн емес, екі күн емес, бір ай сіз дағдыланасыз. Енді сол тыйылу, енді бұл Алланың халал еткенінен сен тыйылып тұрсың да. Енді ары қарай ораза бітіп, ары қарай сізді енді харамнан да солай тыйылу керексің. Сізді үйретті бір ай бойы тыйылу деген бір нәрсеге. Енді ары қарай сен енді бір ай менің халалымнан тыйыла алдың ғой, халал нәрсе. Енді харамнан оның ақыретте де дүниеде зардабы бар нәрседен қалай тыйылмайсың? Сол сені соған ары қарай алып кету керексің да уже. Дағдыланып. Ал егер сенің сол дағдың толыққанды көрініс таппаса, онда сен ішіп жемнен ғана тыйылдың оразада. Екіншіден бір түріктің ғалымы айтқан, ораза Рамазаннан кейін басталады деген. Қажылықтан кейін басталады деген. Философский әңгіме ғой. Бірақ енді әрине жаңағы мынадай нәрсе бар. Жаңа лааллакум таттақун деді ғой Құранда. Мәлкім тақуа боларсыңдар. Яғни сосын уиддатлил муттақин, тақуаларға дайындалған бұл жәннат деді ғой. Сол кезде инфакт айтты, беруді. Сол аяттың төртінші категориясында мынадай нәрсе айтады Алла Тағала. Тақуалардың сипатын айтқан кезде тақуаларды былай дейді: «Валладина фаалу фахиша» — күнә жасағандар дейді. Тақуалар кімдер? Фахиша — азғындық жасаған. «Ау заламу анфусахум» — өздеріне зұлымдық жасағандар, күнә жасау арқылы. Кім бұл? Тақуаны айтып тұр. «Уиддат лил муттақин» — кім бұл тақуалар? «Валладина фаалу» — жасады, фахиша — азғындық, «заламу анфусахум» — өздеріне зұлымдық жасағандар. Міне тақуалар осылар. Бірақ закарулла — содан кейін бірақ Алланы еске алғандар дейді. Өйткені барлық адам қателесуші дейді пайғамбарымыз. Тақуа кім? Қателескеннен кейін Алланы еске алған адам. Закарулла фастағфару лизунубихим — күнәсін Алладан кешірім сұрағандар дейді. Қателесеміз, пендеміз, кез келген адам. Періште емеспіз ғой. Сол үшін тақуа кім деген кезде күнә жасамайтын адам емес,
Тақва күнә жасамайтын адам емес, Құран айтып тұр оны. Оның жоқ қой. Күнә жасайды ол. Бірақ күнәден кейін я Алла деп есіне жағы закарулла. Алланы еске алады дейді. Тақва, тақва сол дейді. Фастағфару ли зунубин. Күнәсіне Алладан кешірім сұрайды. Ва мен яғфиру зунуба илля Алла. Күнәні Алладан басқа ешкім кешірмейді. Тек Алла кешіруші. Сондықтан бұл Рамазан айы кешірім, мейірім, Алланың тәубе ететін ай ғой. Сол үшін мейірінше біз біліп білмей істеген жасырын жария істеген күнә қателіктерімізге бұл Алла тағала осы айды берген де бізге мүмкіндік. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дейді: "Ад-дунья мазраатул ахира". Дүние ахиреттің егістік жері дейді. Егін егетін жерің, ертең ахиретте жинайсың ол. Ал Рамазан сол егін егуге ең қолайлы уақыт. Түсінді? Сезон. Сезон. Иә. Бұл осы кезде егесің, ахиретте тіпті ақылыңа келмейтін нәрсені орасың. Мысалы. Мысалы қарапайым бір мысал айтайын. Сол аятта жаңағы «Әлләдіне юнфығын фи сарай уаддара» тақуан сипатын айтты ғой. Мен төртіншісін айтып кеттім ғой. Соның үшінші категориясында былай дейді: «Уафина аниннас». Тақуалар кімдер деген кезде, тақуалар кімдер деген кезде адамдарды кешіре білгендер дейді. Кешірімен қарағанда. Қараңыз. Кешіргендер тақуалар дейді. Оған бір имам аль-хакимнің кітабында мынадай бір оқиға келеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бірде көңіл түсіп кетеді. Омар сұрайды: «Я Расулла, не болды?» дейді. Мен екі мұсылманның қиямет күні Алланың алдында бір-бірінің хақысын талап етіп жағасы жыртысып жатқанын көріп отырмын дейді де, көрдім дейді. Біреу хақысын талап етіп жатыр да анадан. Содан хақысын талап етеді, оның сауаптарын алып жатыр да енді сауабын. Біреудің хақысын жесең, ақыретте соның сауабын сен аласың дейді. Пайғамбар көрген екен де соны Алла тағаланың құдіретін. Содан Алла тағала айтқан ғой ана пендесі: «Ей құлым, бітті, оның сауабы бітті» десе, онда менің күнәмді арқаласың дейді. Сөйтіп оның күнәсін арқалайды. Сол кезде Алла тағала айтады: «Басыңды көтеріш» дейді. Жаңа хақысын талап етіп жатқан құлға басыңды көтер дейді. Көтерген кезде жәннатты көреді да, сарайлары алтын тастардан, алтыннан, күмбездері лағыл тастардан дейді да, солай сипаттайды. Сонда әлгі хақысын талап етіп жатқан құл айтады екен: «Я Алла, бұл қай пайғамбардікі, бұл қай шәһидтікі» дейді. Сол кезде Алла айтады, Алла тағала айтады: «Бұл ешбір пайғамбардың да шәһидтің де емес, бұл құнын төлегендікі» дейді. «Я Алла, бұның құнын қалай төлейді?» «Оның құнын бауырыңды кешіру арқылы төлей аласың» дейді. Жаңа талап етіп отыр, бауырыңды кешірсең сенікі болады бұл дейді. Сол кезде сәл бұрын ананың күнәсін арқалатып сауабын алып жатқан пенде: «Я афауты, я раб, мен кешірдім Алла оны» дейді. Сонда Алла тағала мейірімін қара, онда дейді: «Худ биеди», қолынан алда, жәннатқа екеуің бірге кіріңдер дейді. Көрдіңіз ба? Бір кішкентай кешірім үшін сондай жәннат беретін болса, сенің мына дүниедегі ізгі жақсылықтарың, құлшылық ғибадаттарың Алла санысыз, Алланың қазынасы шексіз, мейірімі шексіз, кешірімі шексіз. Осы айда сол үшін Алланың жәннатының есіктері ашылады дегені мейірімінің есігі. Өйткені бір риуаятта рахымы мейірімінің есігі ашылады. Өйткені жәннатқа, естеріңізде болсын, берген садақаңыз, қылған құлшылығыңыз алып кірмейді. Алланың мейірімі, Алланың рахымы. Өйткені сен құлшылығыңмен істеген ізгі амалыңмен дандай сый алмайсың. Сенің жан дүниеңнің тазалығы, сенің жаңағы ислам өзі кешенді жүйе ғой. Адамдарды кешіре білуің, пайғамбар сасайын: «Ирхаму ман фил ард», жер бетіндегілерге мейірімдік танытыңдар, «Ирхамукум ман фис сама», сол кезде Алла да сендерге мейірімдік танытады дейді. Мысалға мейірімділік Алланың мейірімділігіне ұластырайын деп тұр да, ал жәннатқа сен сол Алланың мейірімімен ғана кіре аласың. А бұл ай Алланың мейірімі жауатын ай. Өте көп мүмкіндік. Егер былай да Алла тағала саған хабар келсе: «Келесі Рамазанға сен жете алмайсың, болды». Солай ма? Не істейсің сен? Мынау соңғы Рамазаның екенін білсең не істейсің?
максимально пайдаланасың ғой, солай ма? Мусульман болсаң, максимально пайдаланасың. А бірақ келесі Рамазанға гарантияң бар ма? Жоқ. Өткен жылы бірге ауыз ашқан адамдар жоқ қазір. Білесіздер ма? Жоқ. Сала. Бауыржан Алиұлы дейтін ұстаз болған, өткен жылы осы уақыттарда міне бірге ауыз ашқанбыз. Жоқ. 40 жасында кетті. Мысалы. Сол үшін бұл айда bizge berilgen mümkündük. Sol üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne deydi? Ramazan ayı kelip künasından arılmagan pendenin qurdumda deydi. Künasından arılmagan pende qurdumda. Yani mağnası. Qurdumdan ya, Ramazanda mirinşe jaqsa amal jasap, mirinşe Allah'a jaqındaytın isterdi jasay almasak, o kezde kim kerenjisin? Allah Taala mümkündük berdi. E? 12 müşeng sağ. Rizik nesimen berilip jatır. Endi bulay go. Karawsan 12 saat, 24 saat bar go. Ömür go 24 saatdan tur, solay ma? Kim berdi sağa? Allah berdi go son, solay ma? Ömürdi Allah berdi go. Endi qalay desengde Allah Taala sol ömürdi ertin aladı. Endi 24 saatdı bergen Allah senden 1 saatin sorap turdı. Qulşuluqqa. Namaz eñ negizi qos. 1 saat, e? 23 saat кино қарайсың ба, киноға түсесің ба, ойнайсың ба, күліп өзің білесің. Мысалы, бір сағат өзі берді ғой. Мысалы, мен сізге бір 24 бір не беремін да, жаңағы алтын беремін да, кейін біреуін сұрасам. Бермесеңіз мен ренжимін ғой, мысалы. Бердім ғой саған, біреуін ғана берсейші, мысалы. Алла Тағала беріп, соны өзіңде. Өзіңде. Иә, өзіңде, сенде қала берсін. Жоқ, бермеймін десең, не болады? Жалпы былай. Енді былай. Жалпы құлшылық қой бұл, құлшылық түрі, құлшылық түрі. Жалпы құлшылықтар бар. Оның философиясы бар. Жалпы исламда әрбір құлшылықтың мағынасы, мәні бар да. Түсінікті мәні. Сол үшін қажылықтың да үлкен философиясы бар. Негізінде қажылық бір керемет бір ғибадат түрі. Мысалға ол былай да, тауларды асып, теңіздерді асып, сен сапарлап келесің. Бұл өмірдің жолы сияқты ғой, өмірдің жолы. Келесінде өмірдің соңында не істейді адам? Ақ кемеге оранады ғой. Қабірден қашылықта сол бір өмірді көрсетеді. Келдің, сапарлатып, сен Алланың алдына келген секілді. Бай да, кедей де, барлығы басшы да, қосшы да барлығы ешкім мына жерде сияған не бермейді, жа қағбаның айналасында жалпылама. Жа қажылыққа барсаңыз, ол кезде жаңа Муздалифада, Минада, далалықта жатасың. Бір ғана матамен. Дүниелік жаңа әтір, иіс, ана оны қолдандырмайды. Өзіңіз ба, пайдаланбайсың. Неге? Мына дүниенің ләззаттары, дүниенің қызықтарын тәрк етесің. Яғни мына дүниеде, енді өмір бойы мына дүниеге берілді қой, дүниенің қызықтарына. Бір сәт болса да енді баратын жеріңді есіңе аласың да. Иә. Соған Алла Тағаланың алдына барғанда өзің кейбір адамдар тәубесіне келеді сол кезде. Сол жерде түсіну керек. Ертең мен осылай болам. Бүкіл қалтасында жоқ. Изарында. Ішін алып кете алмайсың. Сотқа сала алмайсың. Иә. Мен сол кісі жүре бересің. Бірақ жалпы философиясы сондай. Яғни сен бәрін тәрк етесің. Ол жерде қиындықтар болады. Мысалы, қысыласың, итереді. Сенің анау екенсің, мынау екенсің қарамайды. Көрдіңіз ба? Соның бәрі Алланың пенденің Алланың алдында тұрғандай мына дүниенің өзін соның бір көрінісін береді. Көрдіңіз ба? Керемет. Соны сезіну керек пенде, мысалы. Бірақ ол жердің өзінің аурасы бар, сезіндіреді көп жағдайда адам барғаннан кейін. Ол жерде тек қана Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, анау Ибрахим алейхиссаламның өткені Мекке, ол өзі сондай құттарған. Былай қарасаң, тау тастам жоқ, орман жоқ, теңіз жоқ. Мысалы, Алланың құдіреті ғой, орман теңіз болса, ана жаққа ойын бөлініп кетуі мүмкін да, қыдырып жаңағы демалып теңізге түсіп. Тым жоқ. Ыстық тас болды. Сол жерге барып адам дүниенің
неше түрлі ойларынан арылып, тек қана бір сәт Алланың алдында екенін сезініп, сондай ғибадат құлшылықтарды орындайды. Сонау Ибрахим алейхиссалам заманынан соның діни рәсімдері бар. Соларды орындау арқылы біз миллет Ибрахим, Ибрахимнің милетінен екендігімізді, Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның аяғы тиген жер, солай діннің ең алғаш таратылу үшін сол жерде енді көп қиыншылықтар көрді. Соны сезіну керексің ғой. Яғни сен құлшылық жасаған кезде намазда да намаздың салмағы қандай болады? Сен Алланың алдында тұрғанды сезіну керексің. Yeah. Сонда салмағы болады. Сол секілді қажылықта да сен пайғамбар салсы ең үлкен нәрсе қажылыққа барсаңыздар. Міндетті түрде бармай тұрып сиран оқыңыздар пайғамбардың өмірін. Сол жердегі сезінуге көп мүмкіндік береді. Өйткені дым білмей барсаң, ана жерде бір айдалаға барған сияқты жүріп қаласың. Ана жерде сезінсең Қағбаның сол харам мешітінің анау тарихын, пайғамбар мешітінің тарихын, жалпы пайғамбарымыздың сол Мекке Мединадағы өмірін білсең, көп нәрсе сол жерде саған не иманыңның артуына, діни түсінігіңе көп пайдасын тигізеді мысалы. Сол үшін қажылыққа барғанда ол қиын емес. Адам пайғамбар өмірімен, сол кезеңмен, Мекке Мединадағы кезеңмен, сол қаламен, сол кездегі ислам тарихымен танысып алса, әсерлі болады. Көп нәрсе біліп отырасың. Екінші, әрине, көбінде білмегеннен гидтер болады. Солар көп нәрсені сол уағыз форматында түсіндіріп отырады. Ол да қажет. Ол жерде де енді мысалы былай ғой. Сіз күнделікті зарядыңыз ол намаз. Енді қуат алуыңыз. Апталық қуат алу ол жұма. Жылдық қуат алуыңыз ол Рамазан. Өмірлік қуатыңыз ол қажылық. Адам бір ақ тұрады қажылық. Умра енді парыздарды айтып отырдық. Парыздар жалпы. Намаз мен намаздың арасы тоже, да? Намаз, иә, намаз, әр намаз сіз қуат аласыз. Яғни екінші хадис бар. Мен Рамадан иля Рамадан, Рамазаннан Рамазанға, мен жұматен иля жұма, жұмадан жұмаға, қажылықтан қажылыққа мукафирату лима байнаун. Алла Тағала арасында күнәларды кешіреді дейді. Мысалы, бұл да Алланың мейірімі, кешірімі. Біз намаз оқыдыңыз ба? Қазір ақшам құптанға дейін құптан оқисыз, арасында күнә кешіріледі. Жаңа сен ашуланып қойдың ғой, кім? Мынау мен кім? Ең жігіт. Күнә тапты. Негізі өте не, жаңағы тақуалықтың бір себебі қазы мин әл-ғайз дейді, ашуын ұстағандар дейді. Сол кезде хадис бар. Мен каффа ғазабаху. Кімде кім ашуын ұстаса, каффаллаху анху азабаху дейді. Алла оның азабын өзінің тоқтатады. Сен ашуыңды тоқтатсаң, Алла саған деген азабын тоқтатады дейді. Мысалға. Тоқтатып қалған адам өзі тоқтап қалады ғой. Тоқтату керек біз. Бұл рухани тәрбие деген сол. Рамазан тыйылдың ба? Сенде жаман қасиеттер бар. Тектен келген, тәрбиеден кеткен олқылық бар ма? Сен оны уже саналы адамсың ғой. Өзің таралау керексің. Енді соны тәрбиелейсіз. Бұл Рамазанның философиясы. Мен Рамадан, Рамазаннан Рамазанға адамда даму керек. Кемелдену керек. Құран біз көбінде бес уақыт намазды хайя алал фалах дейміз ғой. Фалах, фалах, фалах деген не? Фалах деген не? Қазақшасы. Фалах деген құтылуға асығыңдар деп айтамыз. Көбінде айтасыңдар, қаматты азанда не? Құтылуға асығыңдар, құтылуға асығыңдар дейміз. Фалах деген құтылу. Неден? Алланың азабынан, тозағынан. Бірақ не қалай құтылады? Құран айтады. Қада афлаха. Міндетті түрде құтылады дейді. Күмәнсіз құтылады. Қат деген күмәнсіздікті білдіреді бұл жерде. Қада афлаха. Фалах афлаха. Бір түбір. Бірінші міндетті түрде құтылады. Қада афлаха мен тазакка. Кім? Рухани тазаланған адам. Рухани тәрбиеленген адам. А рухани тәрбие мынау міне Рамазан рухани тәрбие мектебі. Рамазан. Сен ішіп жемнен жаңағы орынсыз қазір проблема не? Проблема адамдар мына мейірім жойылған, әйтеуір бір бірін жаңағы көре алмайды, бір бірінен жаңағы аяғынан шалады, немесе ғайбат айтады, сыртынан сөз айтады. Яғни мұсылманның өзінде құпар қалып. Көрдіңіз бе, сіз бұдан арылу керексің. Мысалы, бұдан арылу керексің. Жағдай орынсыз ашуланып біреуге тілің ашулы болып өте қауіпті нәрсе. Ашуланады деп қолың кетіп қалады, тілің кетіп қалады, мысалға уже зиянға түсе бересің. Сондықтан
Рамазан да өткен Рамазаннан быйыл Рамазан салыстырасың. Сенде өзгеріс болу керек. Жаман қасиеттерден аз болса да арылу керексің. Жақсы қасиеттерге қарай талпыну осы міне. Тәзәккә, яғни рухани тазаланған адам құтылады. Сен хадис бар ғой, намаз оқыдым. Пайғамбар сасылам сұрайды ғой, Ахмадтың мұсынадында келеді. Бір әйел адам бар дейді, намаз оқиды, ораза ұстайды, садақа береді. Бірақ оның тілінен көршілер жапа шегеді дейді. Пайғамбар не дейді? Уахия фи нар, ол тозақта дейді. Қара, шу хадис. Уахия фи нар, ол тозақта дейді. Неге? Ислам ол кешенді жүйе. Жаңа айтып отыр ғой, күнәсін тіпті күнәсін арқалатып отыр адам. Сауабын алып, уже күнәсін. Сауап алмаған. Пайғамбар не дейді? Атадруна манил муфлис. Муфлисті білесіңдер ме дейді? Муфлис кім? Муфлис деген қолындағы барынан айырылып қалған адамды араб тілінде муфлис дейді. Банкрот. Банкротқа түскен адамды білесіңдер ме дейді? Сахабалар білеміз. Мен ла лаху дирхам ва ла динар. Дирхамы динар жоқ дейді. Пайғамбар айтады. Муфлис. Ал муфлис фина біздің айтып отқан муфлисіміз банкротқа түскен адам. Яти яумал қияма, қиямет күні келеді. Намаз оқыған дейді. Ораза ұстаған. Бірақ шатама хада, мынаны балағаттады. Қазафа хада, оған қазафа деген жала жапты. Көрдіңіз бе? Дараба хада, қолмен біреуге зиян тиді. Көрдіңіз бе? Қиямет күні келеді, ораза намаз бар, бірақ тілі мен қолынан адамдар жапа шеккен. Сол міне муфлис ана сауабының бәрі кетіп қалады дейді. Сол алып қойды. Сол. Муфлис дегеніміз банкротқа отырған адам не? Ойлайды, намаз оқыдым, құлшылық қылдым, керемет. Ақыретке аңдам жоқ. Неге? Өйткені қолымен тілінен адамдар жабы ішкен. Өйткені сахих, Бұхари хадис бар ғой. Әл-муслиму мән сәлимәл муслимуна мин лисани уа йадихи. Мұсылман қолымен де тілімен де ешкімге зиян тимеген адам дейді. Исламның керемет тілі ғой. Бұл қиын. Зиян еткендерші, мысалға. Біреуді пайдаланып кетуі, қол бір зат кетуі. Енді сіз хадисті буквально түсінбеу керек. Бұл жерде былай. Бұл жерде сенен, бұл енді бұл не ғой жаңағы, формально тіл қол. Бірақ жалпы алған кезде мазмұны не? Сенен ешкім зиян көрмеу керек қой. Міне сен кәбір мұсылмасы. Қалай болғанда? Ең бастысы. Зиян қалай пайдам болмаса зиян тигізді. Үлкен жетістік болды. Болды бұл жетістік. Бұл жетістік. Иә, пайдам болмаса зиян. Заңа кейде ойнап айттым, ойнап істедім дейміз ғой енді. Әбден ойнап алып, ренжітіп алып, көңілін қалдырып барып, айта саламыз ғой енді кешірім сұрап. Ойын көтере білесің ғой. Ладно, ол кешірді иә. Бірақ көңіліне дақ болып қалып қалса бітті ғой. Енді оны біз білмейміз қаншалықты деңгейі. Бірақ жалпы адам мұсылман енді ислам сол үшін біздің өмірімізді реттеу үшін келді да. Біздің барлық қарым қатынастарымыз, сенің қоғамдағы, отбасыңдағы, алламен қарым қатынасың, адамдармен қарым қатынасың реттейді да ислам бір несі. Ол жерде ойын болады. Бірақ әрине мейлінше біреуге зиянын тимеу керек, оның жанына, тәніне мысалы. Көп жағдайда өзіңді соның орнына қойып көрсеңші, өзіңе қанша зиян болса, демек оның да зиян болып тұр да. Өзің қаламаған нәрсені өзгеге қаламау керексің. Мысалы ислам пайғамбар солай дейді ғой, сендердің имандарыңның кәміл болмайды қашан өздеріңе жақсы көргенді өзгеге жақсы көрмейінше. Өзіңе зиян тимегенді жақсы көресің ғой. Енді оған да солай зиян тигізбеуді сен жақсы көру керексің да. Енді өзің сияқты көруғой. Енді қазір бізде батыстың психологтары, коучтары осының бәрін айтып жүр ғой мысалы. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам уахидан, алла арқылы бізді жаратқан бізден де жақсы біледі да. Солай ма? Алла бізден де жақсы біледі. Бізге не керек, не қажет емес, не дұрыс, не бұрыс. Көрдіңіз ба? Өйткені жаратқан өзі бізді жоқтан бар еткен. Сол үшін бізге өмір сүрудің инструкциясын берді. Пайғамбар оны тіпті теория емес, практикасымен көрсетіп кетті. Ісімен мысалы бізге үлгі болды. Сол үшін Алла тағала айтты, сендерге Алла елшісіне көркем үлгі өнеге бар деп. Сосын барлық өмірдің барлық саласында
қарым-қатынаста бол, қандай қарым-қатынас болсын, тіпті өзге дін өкілдерімен, кәпірлермен де қарым-қатынасты пайғамбар көрсетіп кетті. Қалай сол жалпы басқа дін өкілдеріне? Енді қараңыз. Мысалы, қазір мынандай ғой. Мынадай нәрсе, бір сөзіңіз бөліп жіберейін. Мына аят бар, бізде аят бар. Уаля қадын кәрамна бәни адам. Алла тағала адам баласын асқақ қылды. Адам баласы кәпір, мұсылман деп бөлген жоқ. Асқа құрметті, ең құрметке лайық адам. Осыны бірінші үйренуіміз керек. Біз адамға адами қарым-қатынас, діни емес. Бірінші кезекте адамға адами қарым-қатынас жасап үйренуіміз керек. Адами бұл жерде. Түсінді? Ол кез келген адам, ол кәпір болса да, ол басқа болса да, сен жазықтан жақсыз, оның қан төгу түбегейлі қарым. Бүкіл адамзатты өлтіргенмен бірдей. Кез келген. Қағба бар ғой, қағба. Қағбаны құлатудан да ауыр адамды өлтірді. Қот кәпірді. Неге? Өйткені қағбаны салған адам, ол бұзылса қайтадан тұрғызу қолады. Тарихта 12 мәрте құлап тұрғызылған ол қағба. Бірақ адамды сен тұрғыз алмайсын жа. Алланың жаратқаны ғой ол. Алланың жаратқанын сен бұзуға хақың жоқ. Ол былай. Просто сен сұйықтықтан шыққаныңды. Жоқ, былай ғой. Ноль бар ғой, ноль. Ноль. Нольді жер бетін нольмен толтырып тұрса, қадыры қан құны бар ма нольдің? Ноль, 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 ноль. Толтыра бер, жер бетін толтыр. Нольді салыра бер. Жоқ, алдына бір қоймайынша. Алдына бір қойған кезде ананың құны шығады. Қаншама, солай ма? Біреу, ол Алла. Нольдің бәрі себептер ғой. Бәрі себеп. Бірақ себептердің жаратушы бар да, сен бәрібір себептерден өту керексің. Мусаббі әсбәп дейді. Ол түсінікті ғой енді. Кез келген мысалға біздің былай қарайық. Ешбір нәрсе өздігінен болмайды. Солай ма? Мынанда біреу жасады. Мынанда біреу жасады. Мынанда иненде, түйменде біреу жасатты. Тортты да кесіп отыр. Біреу пісірді. Өздігінен, ғылымда өздігінен еш нәрсе болмайды. Бір себеп керек. Солай ма? Енді мына жаратылыс, әлем, ғалам, адам. Мысалы, әлемнің, адамның өзі бір әлем. Сен кім жараттың мысалы? Сен жоқтан бар еткен кім? Себептер ол бәрі. Себептер ата-ананың қосылуы да себеп, анау бәрі себеп, бірақ негізгі түпкі бір бар да, ол Алла. Оны енді ғалымдар, тарихта көп ғалымдар жеткен, бірақ Алла деп атамаған оны. Бір күш бар деген. Бір абсолютті біреу бар дейді, абсолют дейді. Эгрегор дейді. Біреу бар, олар ғылыммен соған жеткен, дінмен емес. Ақылмен жеткен. Өйткені енді ақыл... Мен сол ақылмен жеткенімді кім себепкер болып отыр, соны ойламай білген адам. Ақылдың өзін кім берген дейсің ғой. Енді олар тауық па, бірінші жұмыртқа ма деп тұрғылы бар. Енді былай ғой, бір ауыз сөз айта салайын. Жалпы адамзат тарихында, адамзат тарихына алады. Ежелгі Мысыр өркениеті, біздің заманымызға дейін бәленбай мың жыл бұрын. Грек, Рим, Ислам, Христиан, Ислам өркениеттерін алайық. Ешбір өркениет дінсіз болмаған ғой. Барлығының астарында дұрысты дін бар. Дұрысты. Дін бар, сенім бар, құдайлар бар. Адам сенімсіз, дінсіз өмір сүрмеген тарихта. Бәрібір бар. Сенбеймін деген адамды самолет құлап баратқанда уже бірдеме іздей бастайды. Самолет уже крушение болайын деп жатса, ол уже шығады сол кезде. Құлап баратқан самолетті атеист болмайды деген сияқты. Иә. Өйткені адамның болмысында сенім бар. Просто оны тұмшалап тастадық та біз атеизммен басқамен. Енді бір сұрақ кеместі болды. Болды. Атеистер деген бір уақытта бір нәрсеге Құдайға ренжіп алғандардан, бірақ олар түбінде сенеді дейді. Просто обидасы бар дейді. Сол қаншалықта. Келеді, логикасы дұрыс. Ол былай. Бірінші, діни сенім, Аллаға деген сенім біздің туа біткен қабіл қасиетіміз. Туған кезде ол біздің генофонымызда бар. Одан, мысалы, жақсы көру. Өтіп сөйлемейсің. Жақсы көру.
kızgano, diğeri siyakta bir kasiyet var adamın oyun boyunda, sol siyakta var. Просто оны бір Алла қарнайды, бір пұт қарнайды, бір сенбеу қарнайды, бір басқа қарнайды. Сенім, сенім бар. Өйткені хадисте пайғамбар сарасылар не дейді? Әрбір жаңа туылған бала, күллі мәулюдин юляду әлі фитра. Әрбір жаңа туылған бала бір болмыста туады. Қандай болмыс, оны хадистің соңынан түсінеміз. Ол бір Алланы жоқ, өзін жоқтан бар еткен біреуді танып, сене алатындай болмыста туады. Сосын айтады, Абаба, оның ата-анасы Юхауидан, Яхуди қылады, Юнасыран, Христиан қылады, Юмәжисан, оны путқа табындырады, бірақ айтпайды, мұсылман қылады деп айтпайды, Юслиман деп айтпайды, өйткені мұсылман болып болады. Мұсылман деген, мына Мұхаммед салсынам алып келген деді емес. Мұсылмандық ол адамнан келе жатыр. Бір Алла, İslam деген бір Аллаға сену адамнан келе жатқан. Яғни бір Аллаға сенетіндей болмыста туылады. Бірақ оның ортасы, ата-анасы өзгертеді. Оны атеист қылады, путқа табындырады. Екіншіден мысалы біздің қоғамда қазіргі таңда тәңіршілер деген бар. Және бір агностиктер, кейбір атеистер бар, иә? Бірақ қарап отырсаң, олар тәңіршілдікті бір дін ретінде ұстанып отқан жоқ. Олар исламға альтернатив ретінде бірдеме ұстап отыр да. Яғни олар тәңіршілікке де сеніп атқан жоқ негізінде. Исламға мына дінге бір қарсылық танытып отыр. Оппозиция дейсің. Иә, со бірақ енді құр таңдалмайды ғой, оның орнында бір нәрсе керек қой міне. Содан кейін тәңіршілдік дейді, ар жағында атеизм дейді. Бірақ төп келген кезде адамның табиғатында, болмысында, жаратылысында сенім бар. Ол уақытша тұмшалап тұр. Жаңағы абидасы мен немесе исламға деген бір мысалы, ол бай зекет бергісі келмейді тарихта болған. Сосын зекет, содан кейін исламды мынақта не, тәңіршілдік сияқты бір дінде атеизмді зекет деген жоқ. Ана экономический фактор, немесе құлшылыққа жалғау, осы ислам болса құлшылық жасау керек. Одан мына дінді алайын, немесе нәпсінен қайлайды. Көрдіңіз бе, сөйтіп сол нәпсімен ананы өзінің бар табиғатына бар сенімін жауып тастайды. Ал ол сенім кейде жаңа қатты қиналған кезде Бәрі ашып шығады жаңа самолет құлап бара жатқан кезде. Ұстаз мынандай тұрып бір сұрақтар қояды кейде, иә, мысалға дінде емес адамдар келеді. Адам ата мен Хауа ананың балалары бір бірімен жатқан ба сонда дейді да, қалай бейқарай өрбіген дейді да, біреу қара нәсілді болды біреулер. Жоқ, енді бұл жерде біріншіден тарихқа 21-ші ғасырда өмір сүріп отырмыз ғой. Тарихқа ол не только адам. Осыдан 100 жыл бұрынғы тарихқа 21-ші ғасырдың көзілдірігімен қарай алмаймыз. Біріншіден. Қазіргі логикамен тарихқа баға беруге болмайды. Мына заман, кезең, түсінік, шариғаттың өзі басқа қазір. Біріншіден. Екіншіден, ғалымдар ол олай болмаған. Алла Тағала ол бөлек жаратылған, тағы басқа деген көзқарас айт. Болған күннің өзінде ол кезде мысалы қазірдің өзінде исключениеде саған харам нәрсе халал мысалы ол кезде жоқ қазірдің өзінде мысалы доңыз харам бірақ аштан өлейін деп жатсаң жеуге болатын сияқты исключение бар бірақ жалпы адамзатта егер болған күннің өзінде сол кездің шариғатына сол кездің енді ситуациясында ол ешқандай бір не емес яғни қазір біздің түсінгеніміздей біздің ойлағанымыздай біздің заманымыз деп сұрақ қояды солай жаңағы айтып отыр ғой жаңағы доңызда Бұлай жүрі болмайды, бірақ именно керек болған кезде... Енді ол заманда басқа адам жоқ кезде солай тарады, бір ұрпақтан басқа. Енді бұл жерде өте ежелгі тарих. Енді кейде адамнан қанша жыл өтуі мүмкін? Примерно максимум 10,000 жыл өтті. 10,000 жыл. 10,000 жыл. 10,000 жыл тарих жатыр. 10,000 жыл тарихқа енді қиын. Біз білмейміз де, бізге жеткен деректер нақты болмағаннан кейін. Ол кезде мүмкін Алла Тағала мүмкін басқа адамды жаратып, солардан таратты. Именно адам атадан ер адам, нақты әйел жаратылып, бөлек әйел жаратып, біз енді білмейміз. Аллаға құдіретін шексіз ол, істей алады. Сүйдіп айтсақ та бізге ешқандай проблема жоқ. Мүмкін солай. Жетеді. Олай. Олай айтады ғой, адам жоқтан келеді да. Мысалы, қараңғылық жатырдан келеді ғой, сүйіп. Жоқсың, мен сен адам емессің.
Dünyaya gelip adam oldu da. Со бөлек айыл жараттын кишкен ислам дактап чыкты да. Өткөткөндөн кийин сен бар ондой көзүңөр. Адам болуп турган осы мында болмуш ретинде калыптасып, өзүндө барып көрсөтүп болсуңуз. Энди булай го, адам биз казакта айтабыз. Мусулмансың ба? Не дейбиз? Әл мисақ, әл мисақ. Мисақ. Әл мисақ деген не? Бул Biz ana karnına tüspüy turganda, kursağına tüspüy turganda biz ruhtar eleminde bolduk. Ау, ежелде бұл жерде уақыт мынадай өлшем жоқ ол жақта. Мына рухтар әлемінде қазіргідей өлшем жоқ. Сол жақта мисақ деген келісім шарт. Алламен біз келістік. Әләсту би роббикум Құранда айтады ғой. Мен сендердің Раббыларың емеспін бе деген кезде қалу бәле әрине я Раб. Сен біздің қалу бәле сен біздің Раббымызсың деп біз уже рухымыз мұсылман болып қойған. Бір Аллаға тартып көрдіңіз бе? Сол үшін біз туыламыз солай. Содан келдік. Енді ананың құрсағы арқылы мына өмірге келеміз ғой, мына бір кезеңге. Рух, бірақ рух мына өмірдің өлшемдері, мына өмірдің стандарттары рухқа болмайды. Оған мынадай материалдық ет пен сүйектен жасалған бір киім керек. Құрсақ, ананың құрсағы арқылы Алла Тағала осы өмірдің шарттарына сай көріп, ұстап, сезінетін бір киімді кигізді рухқа. Киім киіп шықтық. Ана қарнынан киім киіп шықтық. Рух бар, әжелден келдің. Мына өмір бітеді. Мына өмірдің талаптары, стандарттары біткенге ар жаққа жүрмейді уже. Мына керек емес. Ет пен сүй керек емес ар жаққа. Рухымыз өлмейді. Нені тастаймыз? Баяғы денені тастаймыз да, киім ғой. Тастаймыз, ары қарай ана құрсақ арқылы мына өмірге, қабір арқылы ана өмірге ары қарай кете береміз. Көрдіңіз бе? Барзақ әлемі бар, ары қарай ахирет. Ол жақта рух өлмейді, рух мәңгі. Көрдіңіз бе? Тек мынау сынақ әлеміне келді. Сынаққа керек киімді кигізді, ет пен сүйектен жасады. Ар жақта бұл қажет емес болды. Оның ондай өлшем емес. Мұрдан жаралған деп адам айтады ғой. Белден шықты. Біздер белден шықты. Рух қой енді, я. Оның енді ары қарай философиясын қиындау, но жалпы адам жаңағы өлім, жаңағы дүниеге келу ол біз бір не дейміз, ұзақ сапардамыз. Не ұнады бір алдың Айша анамызды көрсетіп шығады ғой. Ақтап отыр ғой енді жаңағы кішкентай кезінде пайғамбарға шықты деген деп айтады ғой. Бар ғой сондай нелер кетіп отыр ғой. И айтады ғой, субханалла дейді. Мана ұстаз айтпақшы ғой, ол қай жылы қай ғасырда болды, иә? Сен постой, просто апельсиндеріңді қарашы. Алманы қарашы сен дейді. Бұрын мың трансформация жасаған. Бір сен мына как бір пойш байда 80-ші жылдары Алматының апорты деген мынандай болды ғой. Мынандай болды, тебе телевизордан көресің. Мына жақта 30 жыл бұрын. Иә, енді сен бер жағын көресің. 13 жастағыңызда мүмкін ол кезде вообще әйел сияқты болған шығар. Мынандай, иә, сол айтады, ол ғасырдың ол уақыттың мына өлшем нелері басқа болды. Ол бір, иә, екіншіден мына нені шатастырмаңыздар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға, пайғамбарымызға Алла оған исключение көп. Өзіне тән. Ол әйел алу жағында да. Иә, иә, иә. Мысалы, ораза ұстағанда пайғамбар біз сияқты ораза ұстамаған. Иә. Ол ойсал дейді, аузын ашпаған, келесіңге жалғастырып кеткен. Сахабаларына бірақ қайтарған. Иә. Ол өзіне тән. Өйткені оның болмысы пайғамбар. Пайғамбарға, демек, өзіне жеке, өзіне тән сондай бір құлшылық түрлері, кейбір әрекеттер болған ол. Алладан уахи алған, адамзатқа жіберілген. Мысалға, мысалы тәһәжүд намазы бізге сияқты емес, оған міндеттелген пайғамбар. Мысалы бізге міндеттелмеген, өйткені пендесің, ұйықтап қала бересің. Жаңағы ораза екі күн қатарынан ораза ұстау, ол саған ауыр келеді. Бірақ пайғамбарға ерекшеліктер болған, пайғамбарлық ерекшелігі тағы басқа. Сол үшін кейбір дүниелерді жалпыға арналмаған дүниелер бар. Ол пайғамбарға тән деп тоқтаймыз. Енді дін дұшпандары оны қазбалайды, оны жаңағыдай не дейді, оның барлығының өзінің мәні, оның тарихи анау ежелгі 1400 жыл бұрынғы өзінің логикасы бар қысқасы. Оны біз дұрыс түсінуіміз керек. Яғни ол бір исключениелер, исключение емес дүние көп қой. Пайғамбардан алатын болсам, соны неге алмайсың? Сондай бір ұстаз кеше бір отырыста 3-4 күн бұрын бір 23 жылдан астам баласы жоқ. Өзі 19-ында үйленген ғой. 50-ден асып кетті.
Top kaldığında aydık da bizden sınağım, benim sınağım gibi paylanmalarım sınağım bir şeyken işte, kazımda ödettim. Ayıqabın. Mors, özünün osunday probleması ne? Ortada süt, ödelersin. Kanday sınağ bağı kütürmeyi mi? Ya, ülken o da, o da, o da, tıkım süzü ötüp etkendik de bu ömürde. Belki benim de mağdaya. Ege, paylan mağazda bol. Ya, boldu o ya, bırak. Kaysız bok bekti. Kaysız bok bekti de, bu da en başı bulmağın. А бұл пайғамбар емес. Ұрпақ болмау Бәни Исраил бар ғой, еврейлерден келген пайғамбарлардың сынағы болған. Еврей халқынан көп пайғамбар келді ғой. Алла Тағала оларға бала бермеу арқылы көп сынаған. Еврей халқы. Өз сүйт ұспақ айтып. Еврей емес пе? Жоқ, мен басқаша бір ерекше адаммын шығады. Шығады. Я, енді адам өз-өзінен жаңа кейін ойлап қалды. Спокойно. Я, бола берсін. Ойлап қалды да пайғамбарларға келген сынақ белгілі бір адамдар. Енді былай. Дәл тип. Сынақ Buna da ayet var, Hayrike. وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ Milleti türlü bar, senden sınayımız da Allah'a. Yeah, yeah. Sınaksız iş kim var mıydı? Yeah, sınak, yeah, sınak, yeah. Sınak. Yeah. Ol, türlü sınak boladı. Mesela bir de alıp da Allah'a sınaydı. ثُمَّ لَا تُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذِنْ عَنِ النَّعِيمِ deydi. Sol günü birgen nıgmetlerimizin sorulasınlar deydi. Şimdi bulay. Buna ömür süpermarket. Кіресін, аласын, аласын, толтырасын, 10 келешке алсаң да ішкі мәңгім айтпайды. Бірақ камералар қарап тұр, тығып алсаң бір жерге қысылып қалады. Сосын кассаға келгенде төлейсің, көп алсаң көп төлейсің. Касса бар, ол қашып қалмайсың. Сол үшін өмірде де сынақ, бірақ мынадай бір мотивациялық хадис бар. Иза ахабballahu абдан. Егер бір Алла бір пендесін жақсы көрсе, ибтала сынайды дейді. Сынақ береді оны. И мынадай бір керемет хадис бар. Сахабалар сұрайды: "Я Расулалла, мен хум ашадду бала?" Ең көп сынақ көргендер кім я Расулалла дейді. Сонда әл-әмбия дейді, пайғамбарлар дейді. Я пайғамбар. Ең көп сынақ көрген пайғамбар. Ең Алланың сүйікті құлдары кім? Пайғамбарлар ғой. Бірақ ең көп сынақ көрген кім? Пайғамбарлар. Дишаны мен пайғамбарлардың көргенін бізге берсе біз көтере алмаймыз. Мухаммед саллаллаһу алейхи уассалам өтті көп сынақ көрген. Пайғамбар сүйіп, сен ана біз Омраға Таиф қаласына тас 100 километр шамамен. Неден Меккеден Таифқа барат, күн ыстық, тас. Ол кезде ондай жағдай жоқ қой, жол жоқ, қазіргі асфальт. Барат сол жақтан да бір үмітсіз деп барған кезде ол жақ таспен атып қуып шығады мысалы. Қараңыз, ешкім қабылдамайды. Сонда Алла Тағала Жебірейіл жібереді ғой. Мына екі тауды сөріп тастап жіберейік пе, жоқ дейді. Бәлкім бұларды осы қауымнан ертең бір салихтар ізінде шығады. Түпкіндердің үнде шығар дейді, өзіңнің дініңді ұстанады. Таиф қазір мұсылман ел мысалы. Демек сынақ жаңа айтқан әйел бала бермеу арқылы беріп та сынайды, алып та сынайды. Баланың өзі де сынақ беруі де. Солай ма? Мен бұл әшәдді бала пайғамбарлары да ең көп сынақ көретін. Сосын кім дейді? Солар секілділер дейді. Пайғамбарларға ұқсағандар. Солар секілділер және солар секілділер дейді. Яғни пайғамбарларға ергендер, соның жолын ұстанғандар сыналады. Яғни тура жолда жүргендер. Ал сынақ ол сені мына өмірде шыңдайды. Егесіне оның сыйы үлкен. Алланың сыйы, Алланың сынағын өтсеңіз, оның сыйы өте үлкен. Иншалла. Бірақ қазір бізде шүкір, қазір молшылықпен сынап жатырмыз. Мына заман. Осыдан 100 жақ жыл бұрын, 100 ақ жыл бұрын ашаршылықпен сынап Алла Тағала. Бабаларымызды білесіздер ме? 100 жыл бұрын, ровно 100 жыл бұрын ашаршылық болды. Өтте үлкен манау деген қал жоқ дейсіз. Жоқ болды. Тапты енді білесіздер ғой қандай қырылып қалды ашаршылық. Қазір 100% керісінше бізде молшылық. Қайдан сондай болып кетуі де мүмкін дейсің ғой, алып кетті сонда. Енді бір мысал берейін. Құранның мысалы. Мынада аят бар. Аузу биллахи мінаш шайтанир раджим. Дараballahu мәсәлән қариятан канат әминатан мутмайна. Сөз біз аударып көрейік. Дараballahu мәсәлән. Алла мысал берді дейді. Мысал. Пример. Мәсәлән қария. Қария елді мекен. Бір елді мекен мысал. Канат болды әмина. Мамыражай өмір сүрген. Тыныш. Қауіпсіз деген, әмина қауіпсіз. Мутмайна, рахат. Бір елді мекеннің мысалын беріп тұр дейді Алла Тағала. Не? Тыныш, рахат, қауіпсіз өмір сүріп жатыр.
Яти ризкуха. Ол елге ризығы келіп жатыр. Рағадан, бедекетімен, мен күлі мәкан барлық жақтан. Көктен де, жерден де Алла ризығын беріп қойған. Молшылықта осылай. Сосын айтады: "Фа кафарат." Күпірлі кетті. Би ан'умилла Алланың нығметтеріне. Шүкіршілік етпеді олар дейді. "Фа кафарат би ан'умилла фа азақа Алла." Алла таттырды оларға дейді сосын. Либасыл жуу аштық берді дейді. Ол хауф жаңа нені алып қойды? Қауіп қатер берді. Жаңа қауіпсіздігін алып қойды. Уже соғыс, апат, зілзе. Қараңыз, Алла берді, берді. Фа кафарат би ан'умилла Алланың нығметіне шүкір етпеді олар. Алла оларға ашаршылық берді. Жуу. Сөз біз айтып отыр. Либас жуу ол хауф және қауіп қатер берді. Қауіп деген хауф араб тілінде қауіп қатер. Қауіп бізде хауфтан алынған. Яғни мана айтты әмина дейді ғой, қауіпсіз. Қауіпсіз деп шүкір етпеді, қауіпсіздігін алып қойды. Көрдіңіз ба? Не үшін бима кану ясна? Өздерінің қол екі істегендерінің салдарынан дейді. Өздерінің кінәсі дейді. Олар шүкір етпеді. Мысалы, берді сондай Алла Тағала егер енді ол бір сондай демек аят солай деп тұр. Яғни бір кездерде бір жағдайда солай болуы мүмкін. Шүкір етпесең алып қояды. Бірақ ол абсолютті емес яғни. Мысалы енді. Яғни кейде болады, шүкір етпесең де бере беруі мүмкін. Ақыретке қалдыруы мүмкін. Сондай да хадис бар. Алла Тағала кейде сынақ, Алла Тағала сондай хадис бар. Алла Тағала жаңағы хадистің соңында айтпақшы. Жаңағы пайғамбарлар дейді ғой, ең көп сыналатын. Содан кейін Алла Тағала сол хадисте айтады пайғамбарымыз. Алла сүйікті құлын тазармайынша, Алланың алдына тазарып бармайынша мына өмірде оны сынай береді дейді. Сол дейді. Ал екінші бір құлын егер Аллаға жаңағы қарсы келсе, оны батпаққа батырып қояды дейді. Яғни оған ескерту берді, не берді, бірақ соңында да тыңдамаса кейбір қауымдарды Алла Тағала қалдырып қояды дейді сонда. Мысалы кейбір адамдар бар, арақ ішеді, салынып кеткен, қанша айтасың, қоймайды, тыңдамайды. Алла Тағала салып қояды, соны сонда батырып қояды да. Солай өлгенше сонымен жүре береді. Иә. Кейбір қауымда солай. Кейбір үлкен соттар, үлкен қылмыстар үлкен сотқа қалады ғой әдетте. Үлкен қылмыс үлкен сотқа қалады, республиканский сотқа. Адамзаттың да үлкен қылмыстары ақыреттің сотына қалады бәлкім. Кейбір ойлайды, неге Еуропа тартпайды, анау не? Алла Тағала, көрдіңіз ба, жақсы көрген бір хадисте солай деп айтады. Иза ахабба ахаббала қауман деп келеді. Егер бір қауымды Алла жақсы көрсе, ибталахум, оларға сынақ береді деп келеді. Сол үшін неге мұсылмандар кеуіне Алла Тағала осы дүниеде оларды тазартып тұрады бәлкім. А кейбір қауымдар азғындықта қалады. Енді оның Алланың әділдігі бар әрине, дін жеткен болса, Алланың әмірі жеткен болса, әрине олар есеп береді. А бірақ Алланың әділдігі бар, кейбір дін жетпеген қауымдар олардың есебі басқаша болуы мүмкін. Әрине, мысалға сен салыстырмайсың, қазақ, Түркия мысалға, бір барлық жерден мешіт, барлық жерден уағыз, телевизия айтады, а бірақ Мексика, Бразилияда жоқ қой ондай. Қазір жаңа туылып жатқан бала ол біраз жылдар дін деген не ол ештеңе естімеуі мүмкін мысалы. Ондайларға Алланың есебі бөлек әрине, Алланың әділдігі бар. Даже мына коммунизм кезіндегілер мүлдем басқа есеп алады. Ол керек сияқты айтпасы. Діни Нұрбарақты бітіргенмен Казгуды бітірген бірдей есеп бермеуі шығар енді. Бұл жердегі не вообще басқа нормативтері. Иә, Алланың әділдігі есебі бар. Әділдік абсолюттік. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Мисқал деген не? Ең кішкентай частица. Атом молекула. Құран оны 1400 жыл бұрын қолданып саған. Мисқал дейді ғой қазір. Мисқала зарра деген молекула негізі. Құран қолданып тұр. Мисқала зарра. Яғни молекуладан да кішкентай. Сондай жақсылық істесе соны көресің дейді. فَمَنْ يَعْمَلْ кімде кім істесе мисқала зарра. Зарра молекула. Мысқалдай деп аудара саламыз. Негізінде молекуладай. Жақсылық жасасаң, жақсылығын көресің. Ама ямал мисқал азар шарра яра. Сондай жамандықса соны көресің. Алланың әділдігі сондай. Ол әділдік бірақ мына дүниеде жоқ. Мына дүниеде жоқ. Мен кеше бір уағыз айтып, шамалы хит болған.
Мысалға, мынадай. Жоқ, жоқ, мынадай, мынадай. Жоқ, не? Мысалға, бізге аппетит берген Алла Тағала, солай ма? Аппетит, аппетит, тәбит берген, солай ма? Тәбит берген, аппетит берген және тамақ жаратып қойған да. Аппетит беріп, аппетиттің қалаған нәрсені жаратпай қойса бола ма? Логикасы дұрыс емес. Алла Тағала әділдігіне сында ол. Абсолют. Біздің қалау беретте қалаған нәрсеміз жаратып қояды. Әйел қалаймыз, әйелге бар ғой енді. Жер бетінде әйел жоқ, бірақ әйелді қалап тұрсақ, логикасы дұрыс емес қой. Солай ма? Тамақ енді тамақты жаратып қойып, қалауымыз тағы болмайды. Қалау берді ме, қалаған нәрсені жаратып қойды. Солай ғой. Енді қараймыз. Енді рухымыз, жанымыз, рухымыз өлгісі келе ме? Адам өлгісі келе ме? Өлгісі келмейді. Ешкім өлгісі келмейді. Демек біздің рухымыз мәңгілікті қалайды. Солай ма? Қалайды ғой. Мәңгілікті қалайды ғой. Демек мәңгілікті қалайтын, қалауды берген Алла соның қалағанын жаратпай қою мүмкін ба? Мүмкін емес. Енді саған мәңгілікті қалау берді. Енді мәңгілікті жаратпау мүмкін ба? Яғни саған аппетит береді, жер бетінде ішіп жеп тамақ деген жаратпай қояды. Мүмкін емес. Демек сенің рухың мәңгілікті қалайды. Демек неге қалап тұр? Ол бар деген сөз. Аяқ бір тұр. Бар. Жер бір тұр. Мәңгілік бар. Неге? Өткені қалайды. Біз мәңгі өлгіміз келмейді. Демек рухтың негізгі мәңгілік бар ол, өткені кетеді. Демек жоқ, мәңгілікті қалап тұр. Мәңгілік бар, бірақ оның жәннат не тозақ ол сен таңдайсың. Талқылау. Білуді әңгімелеу. Әңгімелеу. Білуді талқылау. Оны Омар былай дейді. Омар ибн Хаттаб дейтін сахаба. Алейкум бизикриллах. Сендер Алланы еске алыңдар. Алланы айтыңдар. Зікір қылыңдар. Фа иннаху дауа. Ем, ол шипа. Иякум бизикриннас. Фаиннаху да. Адамды айтпаңдар, адам жай адамды қозғамаңдар дейді. Өйткені ол дерт, дерт. Онда дерт бар. Адамды қозғамаңдар. Не істейсің біреуді қозғап, Алланы айтсайшы бол, Алланы еске ал. Алланы тіліңе ал. Ол да шипа бар. Адамды есіңе ал, адамды айтып бар ма, оны айтсаң, біреудің кемшілігін айтып қоясың, бұны қайбаттап қоясың, біреу жамандап қоясың, біреу көре алмай, ол да дерт бар да. Сасиды ғой, тұрып сасиды ғой. Сол үшін өзіңнің жаңағы ол үлкен мәселе. Өзіңнің өміріңді жазуда кемелдік танытты. Өзіңнің өміріңді жазуда. Өзгенің өмірін оқуда кемелдік танытпа. Яғни тек лайк басып отыра бересің. Біреудің өмірін оқу. Адам жоқ, мына қоғам біреудің өмірімен өмір сүріп кетті ғой. Мысалға. Біреудің өмірімен анау мысалға біреу келеді. Мысалы, маған көмен жазады, сақалың қайда дейді, тым жақсы уағыз айтып жатсам. Енді қараңыз, мен сенің дінді түсінген, түсінігіңмен дінді түсінуге неге мені мәжбүрлейсің? Яғни мен неге сенің түсінігің арқылы дінді түсінуім керек? Мен өзім түсінемін. Неге менің ақиқатқа баратын жолымыз? Жоқ, неге ол сол дінді бұл бір жақ түсініп тұр да, ол бір өзінің тар түсінігімен дінді түсініп тұр. Енді соны маған мәжбүрлеп тұр. Сен де солай түсін дейді да. Мен неге сенікімен түсінемін? Мен өзім біріншіден 25 жылымды осы салаға арнаған маманмын. Мысалы, колледж, бакалавр, магистр, докторантурасын қорғадым исламтану бойынша. Мысалы, зерттедім, сабағын бердім, біліп тұрмын да, бір көзқарасым бар, ұстанымым бар. Мысалы, тіпті қате болса да сен жауап бермейсің ғой деймін ғой мен үшін. Жоқшы ғой, мен жауап беремін ғой. Айтады ғой біреулер келіп, салях бар мысалы, тағы біреулер бар, көп бар тармақта. Иә. Айтасың ғой мысалы, ей, не істейсің оны абсурдать етіп деймін да. Оның өзінің Аллаға баратын бір ақиқаты бар. Сенім. Оның сенімі бар. Давай бір біріміздің сенімімізді уважать етейік дейді да. Бәріміздің мақсат тұтып отырғанымыз бір Алла. Бірақ жеткеннен кейін кімде қандай шешім, ризығын беретін. Алла шешеді. Өйткені Алла сенің қай амалыңнан риза болды, сен білмейсің. Білмейсің, сен мүмкін бір түнде бір жағатын бір кішкентай амал, бірақ Алланың алдында ол таудай да мүмкін. Мысалға, мынадай хадис, сахи, достоверныйдың 100% сахи хадисте не дейді?
bir adam keşülden kısılıp turgan bu yerde hadiste bir Buhari'de bağıya deyit azgın ayel azgın jezükşe jezükşe ayel şülüp şülden toprak jeyip atkan itke kuduqqa tüsüp su alıp beret ayak kiyimine sol üçün Allah Taala bükül künasını kechirip jannatqa kirgizip jibered qara hadis 100% bu kimen yok bu hadiste Müslüman, yok Müslüman, bu kuvvetini almaydı olar. Müslüman, ümit ben korkunçluğun arasında ömür sürüyor gerek. Demek ki de dandaysın mı o gerek, ismin biti var. Mümkün bir kişkintay amanından Allah keşirgen şar. Bu başka bir hadis var, bir iki bağır olan ikinde bir iki bağır. Yani hadis, Abu Davud tekeret, bunun bırak olan İslam gezinde mi sana, ben İsrail gezinde iki adam olganda dost. Biri tahva, biri şamalı, tiltektiği olmalı. Yani takva gelip anan kancı dediğinden de sen bitme, sütme de. Sodan yani, takva bir uygu, dindar. Bir uygu dindar emes de. Jengil de. Sütü kümde dindar ananın mazasına var. Hadis bu. Bırak bu okuyanlar ben İsrail'de olan. İslam'a deyin, kavuplarda. Olarda dindar buldu ama. Sodan bir gün aytkan egen. Sen hiç vaxtta Allah jayatka kırgız bitti. So aytşörgen anan. Содан хадисте екеу дүние өткендей наоборот болып кетті. Әлгі досы жәннатқа кетіп қалды ма, тозаққа кетіп қалды? Иә, ойламаған жерде. Неге? Алла Тағала айтады: "Сен менің рахымым, мейірімім, кешірімім шексіз. Соны пендеден қанға салып қойдың расын деп. Тозаққа болып тұрдың. Сен жәннатқа кірсең сен емес қой, жәннатқа кірсең емес қой. Сол үшін білмейміз да. Sol şu jana bir üydüğün ömürün okuda şiberlik tanıtkanca özünün ömürün jazuzda kimliğini tanıtı o gereksin. Yani ötkeni sen andaysın, sen kirmeysin. Jok. Bilmeyimiz onu, bilmeyimiz. Onun işki jan dünyası, mınanın teritoriyası, işki jan dünyası, o özünükü biz bilmeyimiz o. O bugün sola yerten bir yıldan giyin, o iki yıldan giyin, tanımaya kalın mı mesela? Tepte ana musulmanlıkta künajası jüngan adam özü sen ана тозақтықсын сен жәннатқа кіре алмайсың айта алмайсың ертең ол өмірінің соңында жәннаттық амал жасап жәннатқа кетіп қалған ұстаз біз бар ғой просто шында аллахтың мейірімі бар ғой аллахтың мейірімінде сараң болып кеткенбіз да біздер адамзат сапалы жаңағыдай біреудің несін көрсек шында ойланып қаласың ғой кейде жоқ енді қараңыз енді қараңыз бір хадис айтып берейін бір хадис айтайын бірде пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға бір ақсақал келеді ақсақал қасы көзіне түскен қарт кісі келеді да хадис былай дейді иә мұхаммад бір адам бар дейді бір адам бар істемеген күнәсі жоқ дейді жер бетінде қандай күнә болса барлығын істеген егер дейді лау қуссимат хатаяху араннас лаубахатхун дейді егер істеген күнә қателіктері адамзатқа үлестіріліп берілсе дейді құрдымға кетеді дейді оныкі яғни көп күнә жасаған адам сосын айтады бір өзі хәллау мин тәуба өмір бойы күнә жасаған ғой сосын айтады оның тәубе етсе алла қабылдай ма оның тәубесін кешіре ма дейді пайғамбар сезіп қояды өзін айтып тұр ғой үшінші ақпын айтып тұр ғой сосын айтады хәл әсләмт сен исламды қабылдағансың ба мұсылмансың ба дейді сол кезде айтады әшхаду ән ла иляха илалла уа әшхаду әннака расулулла алладан басқа тәңір жоқ және сен алланың елшісі екендігіне куәлік беремін дейді сосын пайғамбар айтты енді олай болса тәтруку сайиат осы кезге шейін істеген күнәларыңды тастайсың уа тафалу хайрат оның орнына жақсы амалдар жасайсың юбаддилулла алла тағала сенің егер сөйтсең сенің бүкіл істеген күнәларыңды сауапқа айналдырып жібереді дейді юбаду сайятихи хасана алла кешіріп қана қоймайды дейді еще сенің күнәларыңды сауапқа айналдырып жібереді анау шок болады қалай дейді фажарати уа ғадарати ей мен деген істемеген азғындығым жоқ қой дейді азғындығым істемеген азғындығым жоқ дейді мән әмән мән тәба уа әмәнә кім тәубе етсе иман келтірсе сосын уаамила салихат және ізгі амал жасаса дейді хадис аятта айтады да пайғамбар юбаддилулла сайятихи хасана деген аятты оқып береді аят бар юбаддилулла алла ауыстырады дейді ауыстырады сайят жамандықтарын хасанат жақсылыққа аят
Yani. Şimdi o sayede kodan brüller bana da zlopotrebletip bilmem. Şimdi zlopot... Kalay ol mesela... Yok ya. Olay siyalmayız. Siyalmayız olay. Siyalmayız bitkini... Sağan yerten o tövbe etuge uaqt bolmay qalıp. Ya, ol birinciden. Ekinciden mesela bu nege aytıp atırım? Jaa әңгімеден шығып кетті. Sahih Buhari'de көп хадис бар. Bir мәтінде келеді. Былай дейді. Bir kişi balalarına өсиет етеді. Енді мен бар 100% сенімді хадис айтып отырам. Bir kişi бұрынырақта енді балаларына өсиет айтады. Мен өлсем дейді. Мені өртеп күлімді шашпсаңдар теңізге қырлыққа шашпсаңдар. Неге Алла мені азаптай алмасын? Сондай түсінігі бар да. Ya, менен де қорқып тұр. Сосын алады да өлет, балалар өсиетін орындайды. Алланың алдына бармай ма? Алла Тағала айтады: "Ей құлым, неге олай сен? Болмайды ғой. Өртеуге болмайды. Мен сенің азабыңнан қорықтым, я Раб" дейді. Мені азаптай алмасын, енді мен енді сол. Я. Сол кезде Алла Тағала сол қорыққаны үшін кешіріп қояды екен оны. Көрдіңіз бе? Кішкентай қорқу сезімі болғаны үшін. Сөйтіп кешіреді екен оны. Сондықтан Алланың кешірімі, Алланың мейірімі, рахымы шексіз. Оны түсіне алмайсыз. Шексіз, абсолют. Сонда, бірақ просто одан біз үміт етуіміз керек. Сол үшін де Алла ғафур. Сол үшін де Алла афу. Сол үшін де Алла тәуәб. Сол үшін де Алла сәттар. Соның бәрі есімдеріне сенің күнәңе қатысты есімдер ғой. Кешіруші, жабушы, жасырушы. Күнәңді жағы кешіруші, қабылдаушы сені. Тәубе етті. 99-ында болып тұр ғой. Жолын кәжесе. Қалай сені атқа салсаң дейді. Жалпылама, яғни былай ғой, пайғамбар сасы да айтады. Мысалы, ана баласын тозақ отқа тастай ала ма жанып атқан? Ана, 10 жерден баласы тентек болсын, 10 жерден қан жер болсын, ана баласын тастай ала ма? Тастай алмайды ғой. Алла да құлын ананың баласына мейірімінен бәленбай мың есе артық Алланың құлына деген мейірімі бар. Алла да пендесін бошыл